бізде трапецияға сырттай сылған шеңбердің формуласының форм, ә, радиусының формуласы жоқ ондай ондай формула жоқ таппайсыздар ешқашан таппайсыздар не үшін өйткені трапецияға сырттай сылған шеңбердің радиусын не арқылы шығарады үшбұрыш арқылы шығара шығар шығар саламыз міне мына жерге мен қазір диагонал жүргізетін болсам міне мынау менде не болады мына үшбұрыш так трапецияны белгілеп алайық а б д деп сонда бұл шеңбер әрі не болады әрі мына үшбұрышқа да не болады сырттай шеңбер болмай ма ондай болса біз не трапецияның форма формасы жоқ па онда бізге ненің формасы үшбұрыштікі бар ма үшбұрышқа кетіп қала болды ешқандай проблема жоқ так ондай болса бізге керек б керек болады yeah? неге өйткені мынау үшбұрыш бізде кез келген үшбұрыш кеттік табандары 21 мен 9 дейді бүйір қыры 40... а биіктігі 8 дейді биіктігі не үшін берді биіктігін не үшін берді өйткені бізге не керек бізге мына қабырғаны бүйір қабырғасын табу керек қой оны табу үшін не істейміз бізге мына жер керек мына жерді қалай табамыз жиырма бірден тоғызды азайтамыз так мен қазір мына екі бөлікті жеке жеке табамын мына жиырма бірді өшіріп тастай салаймын жиырма бірден тоғызды азайтсақ негізі екі жерден түсіреді ғой негізі екі жерден түсірейік қазір түсініктірейік мына жер тоғыз ғой так жиырма бірден тоғызды азыйтамыз он екі ғой ондай болса мына жаққа не істейді алты алтыдан бөлінбей ма бөлінеді енді маған с табу керек болып тұр мынау сегіз с д не болады он болады пифагор бойынша алты мен сегіз кетті пифагор бойынша с д он кеттік енді бізге ас ацы керек ас ны табу үшін так мынаны е дей менде а қабырғасы барма, бар ма бар алдымен 9, 15, 15 пен 8, 17. Пифагорға салған кезде. Енді мен ә, э, жазып отырмай қойын, е? Сіздерге. Сонымен, э, 225 қосу 64 по 289. АБЦ табылды ма? 3 қабырғасы табылды. Аудан табаламыз ба? Оп-оңай табып аламыз. Кеттік. Формулаға саламыз. R 17 көбейту 10 көбейту 21. 3 қабырғасы ACD деген үшбұрыштың үш 3 қабырғасы бар ма? Бар төрт с ал s ті биіктік арқылы жаза герон емес не қыласыз геронға қиналып биіктік бар ғой міне екіден бір аш AH арқылы екіден бір а деген 21. и оған түсірілген биіктік 8 арқылы жаза саламыз онда 85 бес бөлінген сегізге болады екен